Так, бәрін осылай, бәрін орындарына қойып шығайын. Оф, болды. Так, бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Мен, яғни, достар, үйімді жинастырып, яғни бәрін ауыстырып, дұрыстап, заттарын бәрін әдемілеп қойған болатын. Так, енді мен барып далаға шығып, өзімнің керемет жұмысымды жасап келейін. Так, достар, мынау не? Так, чего? Так, түсініп тұрған жоқпын. Жарайды, жарайды, қазір мен өзімнің енді тез тез жұмысымды жасап тастайын, сосын барып, достар, көретін боламыз. Ең бірінші, достар, енді жұмысымды жасап тастау керек дейсің ғой. Достар, давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық. Так, біздің ауылда, достар, осындай дейтін өте керемет жағдайлар соңғы кездері болып жүр, сендер де байқаған шығарсыңдар. Все, все. Сосын, достар, мен екінші канал ашқан болатын, бірақ оны енді описанияда тұра ма, тұрмай ма, білмеймін. Ол жақта, достар, мен Бедварс, анау мынау шығаратын шығармын енді, сериал ма, Нупен Про, анау мынау. Так, так, жительдерді іздеп қайтайын мен барып. Ей, жительдер, қайдасыңдар? Ей, огородтарды тазаламаған, достар. Так, мэрдің үйіне кіріп шығайық. Жо, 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 мэр үйінде емес дейсің ғой ауылда. Так, Вася ше? Вася үйінде емес. Егор, Владимир. Достар, ауылда жительдердің бәрі үйінде емес. Мені тастап қашып кеткен жоқ па олар вообще, басқа жаққа көшіп? Огородтар, достар, бәрі тазаланбаған. Окей, айтпақшы, достар, қазір күте тұрыңдар. Мен қазір үстіме бар емес пе? Жоқ, жоқ, мечпен осыны ала салайын да, достар. Так, осыны ала салайық және тамақтардың бәрін аламыз да. И, достар, мына жақта бір пирамида ма, бірдеме соғып қойған. Жительдер осының ішінде жұмыс істеп жатқан шығар. Опа-на, достар, мына жақта дейтін, так, алтындар тұр ғой. Ё-моё, достар, біз енді баймыз дейсің ғой. Так, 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 осылай, достар, алтындармен. Мына жерде, достар, тағы да изумруд тұр ғой. Ебой, кәдімгідей байып кеттік, достар, біз. Ой, қалай, қалай өлдім, достар? Мынаған менің киркам күші бар емес пе, әрең жетті вообще дейтін. Мынау дейтін дым сындыра алмай ма, бірдеңе болып кеткен. Так, мынаның ішіне қалай кіреміз енді біз? Так, жарайды, есігін сындырып кіре салайық. Біз енді не дегенмен киркамыз бар ғой. Так, бункер дейді. Так, достар, түк көрініп тұрған жоқ маған че-то, иә. Так, қазір ночное зрениені ішіп аламыз. Ух, бәрі четко болды, достар. Так, големдер, чего? Так, мына жақта ше? Ей, достар, мынау біздің ауылдағы жительдер ғой. Так, е, жительдер, не істеп тұрсыңдар? Ей, е, големдер не істеп келеді маған? Ей, ош, ұрып жатыр, достар. Кет, ей, жо, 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 достар, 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 менің бұған әлім келмейді, достар. Сонда бұл големдер, достар, біздің ауылдағы жительдерді қамақ қойып отыр ма, не істеп отыр сонда, достар? Ондай болса, мен қазір оларды қалай болса да, достар, құтқарып алуымыз қажет. Ол үшін, достар, мен енді Майнкрафтта жоқ өте керемет, өте мықты қазір, яғни броня, мечтерді жасайтын боламын, достар. Енді ол енді Майнкрафтта жоқ, сондықтан өте мықты деп саналады деп ойлаймын енді, иә, саналады ғой. Так, бүйтеміз да, достар, и верстак жасаймыз. Так, осы жерге верстагымызды қоямыз да. И бұдан, достар, мә, бір стак және 26 штук, 26 штук зат шықты, яғни изумруд. Енді, достар, бұдан ең бірінші біз өзімізге керек мечіміз жасаймыз, достар. Енді мына железный дейтін, яғни бұлар онша емес вообще, дымға әлдері келмейді. Так, бірінші изумрудныйды істеп аламыз. Все. Так, и, достар, екінші кирка жасаймыз, үшінші, так, топор. Так, төртінші, достар, мотыгалар керек емес енді, иә, бізге. Бүйтеміз да, достар. Енді мен қазір сендерге нагрудник істеуді үйретемін енді, бірақ сендер де білетін шығарсыңдар. Так, өйстіп, өйстіп, өйстеміз. Все. И так, осылай, осылай және де все. Достар, өте керемет броня жасаған болатын, достар. Енді бұл изумрудный броня. Енді изумрудты барлықтарың білетін шығарсыңдар. Так, қазір мына заттардың бәрін, достар, мына жерге қоя салайыншы, мен қоя салайыншы, бауырым дейсің ғой. Так, давай, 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 осылай қоямыз да. Және де, достар, қазір мен сундугыма бүкіл заттардың бәрін салып кетейін. И мына жақтан, достар, мына ночное зрение дейтін екеуін де алып кететін боламыз, өйткені, достар, ол бізге өте қатты қажет болады. Достар, қазір мен біз, достар, енді бұның ішіне кірсін десеңіздер, давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық. Және, достар, бәріміз комментарияға жазып кетейік, сендерге, достар, қандай мобтар ұнайды, яғни қандай мобтар жақсы көресіңдер сендер. Достар, сендер үшін осының ішіне кіретін боламын, келіңдер. Ал, так, ночное зрение қайтып ішіп аламыз. Ал, И кел, ал, есігін ашамыз. Давай, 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 қорқады деп тұрсыңдар ма? Давай, давай, ей, ойбай, достар, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Бұл дейтін енді, достар, не дегенмен големдер ғой, бұлар мына жаққа сыймауға қажет. Так, достар, сыймайтын алар. Так, келіңдер, ал, қорқады деп тұрсыңдар ма? Келер, сендер біздің ауылдың жительдері үшін, достарым үшін, давай до конца. Достар, сендер де осы үшін, мен үшін, давайте каналға жазылып кетейік. Уф, бір ақ штук голем, давай, кел, ал. Так, все, достар, големдердің бәрін жеңген болатынбыз қазір. Ей, жительдерді ұмытып баратырмын ғой. Е, жительдер, сендерге не болған? Мына жаққа кім қамап кетті сендерді? Бізді мына големдер түнде ұрлап кетіп, бәріміз осы жаққа қамап қойған болатын. Өтініш, достар, Флекси, бізді шығаршы. Так, все, все, все. Так, достар, осылай рычагты аламыз да, так, осы жерге қоямыз. Қоя алмаймын, әне. Ей, бұл жерге емес екен ғой енді, мына жерге қоямыз да. Ой, достар, қай жаққа қойылады енді? Давайте онда осы жерге шығара салайық. Давай, келіңдер. Айтпақшы, достар, мынаны неге сындыра салмаймын мен? Осыған ми жетпей ма дейсің ғой. Все, достар, жительдер, давай, барлықтарың шыға беріңдер. Так, оған дейін, достар, ей, мына керек емес затты алып тастаймыз да. Достар, мына жақта изумрудтар өте көп екен, достар, осының бәрін алып кететін боламыз. Так, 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 бірінші осы қатарды алып тастайын, сосын, достар, ананың бәрін алып кететін боламыз. Және де, достар, көріп тұрғандарыңдай, бұның бәрі алмаздан істелген. Бұны, достар, обязательно келіп сындырып кету керек енді. Сындырып, енді бай болып кетеміз, достар, біз дейтін, ауылда жительдер бәріміз дейтін енді Дубайға көшіп кететін шығармыз. Так, мына сундук дейтін, достар, вообще пайдасы жоқ, ешкімге керек емес деп ойлаймын. Так, все, соңғы блокты сындырып болдым. Ал, достар, қазір сіздерге керемет зат көрсетемін. Қараңдар, достар, 43 штук изумрудтан қанша изумрудный, яғни андай шығады екен қазір. Ё-моё! Так, бір, екі, үш, төрт, бес стак. Және де, достар, бес стак изумруд және де 40, тағы да 43 штук изумруд, яғни бес стак изумруд дейтін, достар, ол 64-тің бесеуі және де 40 штук. Ё-моё, достар, мынаумен дейтін мен үйімді изумрудтан, яғни ауылды изумрудтан сала аламыз ғой біз дейтін, достар. Так, қазір күте тұрыңдар, достар, мына заттардың бәрін біз мына жаққа салып кететін боламыз. Все, достар, сендерге, достар, видео ұнады деген ойдамын. Достар, бізде осындай керемет видео шыққан болатын. Ал, достар, енді сендерге, сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.